Har bir bola O'zbekistonda sog'lom hayot kechirish huquqiga ega yoxud xalqaro rezolyutsiya qabul qilindi. Bu fikrni Qoraqalpog'iston tibbiyot instituti rektori Oral Ataniyazova poytaxtimizda bo'lib o'tgan ona va bola salomatligi atrof-muhit ta'siri mavzusidagi 11-chi xalqaro ilmiy amaliy konferensiya chog'ida UZA muxbiriga bergan intervyusida ma'lum qildi. 2 kunlik yirik xalqaro anjumanning mazmun mohiyati, maqsad va vazifalari xususida ma'lumot berarkan, oliygoh rektori kecha va bugun bo'lib o'tgan qator muhim masalalar yuzasidan bildirilgan fikrlar haqida gapirib berdi. Endi Qoraqalpog'iston meditsina instituti har 2 yilda shunday ulkan xalqaro konferensiyani uyumlashtiradi. Endi bu yilgi konferensiyani bizning so chetdagi bizning partnyorlarimiz, chetel universitetlari birgalikda Ташкентке өткерейік деп сондай ұсыныс қылды. Олдан алдын біздер Нүкісте өткерейік ойнады бұндай конференцияларды. Енді бұл тикарғын мақсеті әзір бүгінгі күнде экологиялық проблемалар жүді үлкен дәрежеде, глобал дәрежеде раважыланып кеткен әм тәсірі жүді күшті болып атырды. Дүния жүзі бойынша. Бұның енді дүния жүзі бойынша сол экологиялық тәсірін анықлап, мысалы балаларымызды қорғап, олардың келешегін тәмелу бойынша ізімпазлар, врачлар, оқытушылар, студентлер, жаслар, олар қосылып, сол нәрсені үйреніп, һәм соған бір шешім қылу керек деп, сол мақсатта осы конференция ұйымдастырылған. Һәм бұл конференцияға міне бүгін 2-ші күн болып отырды. Кеше бұл конференцияға 12 доклад болды. 12 мемлекеттен 20 доклад болды. 20 презентация болды, бұл әртүрлі. Ал бүгін болса міне уже сол конференция жұмақланып отырды. Әзір 24 мемлекеттен 47 доклад болып отырды міне. Әзір сағат 6-ға жақын біздер соны тамамлап, резолюция қабыл етеміз, ұсыныс қабыл етеміз. Соған тайырланып отырмыз әзір міне. Әзір міне Индонезиядан доклад болды міне әзір, жүрді жақсы олам доклад. Именно балалардың денсаулығы, оларға экологиялық факторлардың тәсірі, оны анықлау бойынша. Бүгінгі күнде мысалы келтірсек, әзір таза-таза экологиялық сахалар раважыланып, шәкілденіп кеткен раважыланып. Экологиялық эндокринология, экологиялық иммунология, экологиялық биология деген пәндер, одан да басқа 20-дан көп сондай пәндер бар таза, экологияға байланысты, бірақ біздер оны елі оқу дәстүріне, врачларды таярлағанда университеттердің дәстүріне олар кірген жоқ еді. Даже экологиялық медицина өзіне кірген жоқ, ұлы ма. Бұл үлкен біздер кеш қалып отырды. Соның үшін бұл біздердің тек арғы мақсатымыз, біздердің біріншіден соң шетелдік қанегелерге дүния жүзіне Өзбекстанның жетіскенлігін көрсету. Себебі құрметті президентіміздің үлкен басланмауы менен көп жұмыстар болынып жатыр экология бойынша. Арал аймағында жасап отырған халықтар үшін Триарал регионына ол бойынша онда қабыл еткен резолюциялардың ахамиеттілігі, мемлекетімізде қабылданған нысамлар, оның ахамиеті, міне істеліп отырған көп-көп жұмыстар, сол токсик модалардың тәсірін кемейту үшін мемлекетімізде жүрді көп программалар жүрген. Соны әзір міне презентация қылып тайырлап отырмыз. Һәм біздердің әзір біздер міне анықлап отырмыз міне презентация уақытында біздің Өзбекстанның мемлекетіміздің стратегиясы бұл жөнінде әйтеуір біздер алдыға кетіп қалған екенбіз былай қарағанда. Соның үшін жүрді қуанып отырмыз. Һәм олардан біздер олардан үйренетін жеріміз бар, олардан бізде де үйренетін жерлері бар екен. Соның үшін шетел мемлекеті әзір міне Германияның Мюнхен университеті, Австрия, Вена университеті, Американың Питтсбург университеттері қатынасып жатыр. Һәм міне мемлекеттердің университеттерінің домалары бар, профессорлар келіп жатырды. Солармен әлбетте біздер әзір шартнамалар түзіп жатырмыз. Вена медицина университетінің қанегесі Ханс Мосхаммер 25 жылдан бері Нүкіске келіп өзінің сол білімін, тәжірибесін біздің институтпен бөлісіп жатырды. Сол профессорға біздер Қоралпақстан медицина институтының профессор деген намзатын бердік. Сапалы экология, таза ішімдік су, таза ауа, таза мына продукция, ауқат өсімдіктер, ауқатлар солармен тәмелеу бойынша оның жасап отырған орталығын гигиеник жағынан нормаларды сақлау, осы көптеген факторлар бар. Соның бәрін міне үйреніп, соны тәмелеуге жол қойып, һәр бір бала Өзбекстанда мен ойлаймын сапалы өмірге хақы бар. Біздің Қоралпақстаннан 60 адам келді әзір конференцияға. Біз специально алып келдік жастарды, ординатор, магистр, студенттерім қатынасып жатыр, мұғалімдер. Сонымен бірге міне Ташкенттен міне бүгін педиатрия институты, стоматология, фармациядан студенттер келіп, қызығып есіткен екен кеше. Бүгін ам келіп жатыр, кеше де келді. Мен жүрді қуанып жатырмын. Жастар жақсы сұраулар беріп жатырды. Инглиш тілін білетін жастар келіп жатырды.
мен ойлаймын, бұл конференция жүрі жақсы өтіп атырды, нәтижелі һәм жоғары дәрежеде өтіп атырды. Мен осы мүмкіншілігін пайдаланып, денсаулық министрлігінен һәм осы келіп отырған экспертлар келіп, Өзбекстанның жақсы экспертлары келіп, акушер-гинекология орайы, педиатрия институтының орайы, санитария гигиена һәм Сенаттың арал бойы комитетінің, арал жауын комитетінің экспертлары келіп доклад оқыды. Мен әмесіне үлкен менде дашылып білдіре жақпан. Мен ойлайма, бұл конференция, бұндай конференциялар әр бір екі жылда болып, олар бір тиесілі бір документ қабыл етіп, әм сол бойынша жол картасын дүзіп, жұмыс алып бару керек, әм сол нәтижесін додалап, одан әм қайырды кемшілік бар, қандай қысы, қандай жол менен, қандай метод, механизмларды ендірсе, олар нәтижеге жетеді деген. Мен ойлаймын, анық бір нәтиже болу керек бұның ізінде, бұның сондай конференциядың ізінде. Соның үшін қазіргі күнде мен жүрі актив сұраулар, нелер, біз үйреніп отырмыз. Кейбір жерлерде біздерде нормативтер шәкілденбеген екен, экологиялық медицина бойынша. А кейбір жерде біздерде сол токсик модалардың шетлеу бойынша, оларды қолданба бойынша Өзбекстан жоғары дәрежеге кеткен екен. Соның үшін Өзбекстанда болып отырған мына стратегический раваждану Назамлар, дәстүрлер жүрі жақсы екенлігін мене біздер әзір дүния жүріне көрсетіп, сол жүрі нәтижелі өтіп атырды.